Армсыздар, эфирде апталық шолу, студияда Мөлдір Нұрлан қызы. Облыс әкімі жұмыс сапармен ауданымызға келіп, атқарылып жатырған жұмыстармен танысты. Алдымен Бөрлі ауылындағы құрылысы аяқталып қалған балабақшада болып, кейін Бөрлі ақсайда жалғаған жолдың жөндеу жұмыстармен танысты. Содан кейін Аралталдағы Березов және Бестау жұртшылығына салынып жатқан үйлердің құрылысына барса, кейін Ақсай қаласындағы жолдың жөнделуімен және де бой көтеріп жатқан тұрғын үйлер мен мекемелерді аралап, мерзіміне аяқтап, әрі сапалы жұмыс атқаруды тапсырды. Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов жұмыс бабымен арнайы ауданымызға келді. Облыстағы ең ауқымды, ең үлкен аудан болып саналатын Бөрлі ауданда жаз басталысымен жұмыс қарқыны күшейді. Алдымен Бөрлі ауылындағы 140 баланы қамтиды деп жоспарланып отырған балабақшаға барды. Көптен бері халықтың арманына айналған балабақша да уақытында беріліп, халық игілігі үшін жұмыс жасайтын болады. Бұдан кейін Алтай Сидырұлы бастаған топ Ақсай мен Бөрліні жалғаған күре жолдың жөндеуін қолға алып, былтырғы жылы аяқталмай қалған жұмысты жандандырып отырған жұмысшылармен кездесті. Осы жол ең маңызды жол екенін айтқан облыс басшысы сапаға мән беру керектігін қадап айтты. Басқа жобалардың бәрін қысқарттық, осыған салдық қазір көп қаражатты. Себебі ана мынау күретамыр жол ғой, бүкіл мынау аудан орталығына немесе ауданды облыс орталығымен байланыстыратын. Соған шетелдік инвесторлармен бірге жоғары дәрежеде сөйлесіп, қазір келісімге келдік. Сондықтан қазір осы мерзімді жоғалтып алмай біз уақытылы мына жолды жасауымыз керек. Осыдан кейін Аралталдағы Березов пен Бестау жұртшылығына салынып жатырған үйлердің құрылысымен танысып, құрылыс нысанындағы жұмысшыларды да сөзге тартты. Бұл үйлерге тапсырыс беруші КПО БВ компаниясы болса, мердігер компаниялар Марасан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Строительная инициатива жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Халық игілігіне берілгелі жатырған баспаналардың сапалы болуына мән беру маңызды деді. Белгеннен кейін бір жыл өткесін майланған балшығы құлап, жары шытынап жататындай қылмай, әр жұмысқа жауапкершілікпен қараңдар деп айтқан еді. Бұдан кейін Ақсай қаласына ат басын бұрған әкім алдымен депо көшесіне салынып жатырған жолдың жай-күйімен танысып, осы жолға жауапты Анвар Агаевқа да өз тапсырмасын беріп кетті. Жұмысшыларға қаржының уақытында төленіп отырғанын айтқан Анвар Агаев, жұмысшылар ыстық тамақпен де қамтылып отыр деді. Одан кейін Насыр жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барып, жұмыс қарқын өз көзімен көрді. Құрылысқа керекті өнімдерді шығарып жатқан серіктестіктің жұмысы өз ісін бәсеңдеткен емес. Алтай Сүйдірұлы содан соң 10 шықшам аудандағы бой көтеріп жатқан көпқабатты үйлердің құрылысымен де танысты. Және құрылыс алаңындағы басшыларға жергілікті халықтың арасынан жұмысшыларды көбірек алып, жастарды да жұмыспен қамтуды тапсырды. Сонымен бірге облыс әкімі Алтай Көлгінов Ақсай қаласында салынып жатқан балабақша құрылысымен де танысты. Бас мердігер Уральскстрой Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорымен сөйлесіп, маусым айында басталған жұмыстың мән-жайына қанық болды. Құрылыс алаңдары мен жолдың жайын көріп, атқарылып жатырған жұмыстармен танысқан облыс әкімі ең бірінші халыққа керегі жол, баспана, бөбекжайлар екенін айтады. Энергетика министрлігі де бізге үлкен қолдау көрсетті. Нәтижеге қол жеткіздік. Енді өздеріңіз көргендей бір жұма бұрын жұмыс басталды. Біздің мақсатымыз биыл бітіру соны. Қазір айналма жолы басталды. Келесі жұмадан бастап жол жабылады. Айналма жолмен бүкіл көліктер жүретін болады. Осы күзге дейін осы 38 шақырым жолды бітірсек, сонда Ақсай мен Бөрлінің ортасындағы жол жақсы сапаға келетін болады. Сонымен қатар осы Березов ауылының және Бестау ауылының азаматтарының көшуіне байланысты нысандарды қарадық. Жаңа Аралталдағы 100 үй, ол 50-і 3 бөлмелі үйлер, 50-і 4 бөлмелі үйлер. Жұмыс қарқыны жақсы, енді ол қадағалайтын боламыз, мерзімінде біз бітіреміз. Осы Ақсай қаласында 2 9 қабатты үй, 153 пәтерден әрқайсысы, ол қарқын қарап жатырмыз, мерзімінде бітіру тапсырмасы берілді. Адамдардың барлығы жұмылдырған, қаржыландыру барлығы қамтамасыз етілді. Сонымен қатар 2 әлеуметтік нысан бар. Оны қазір біз балабақшаның қасында тұрмыз. Балабақшаның жұмысы да басталды. Және Аралталдағы мектеп жұмысы ол келесі айда басталатын болады. Және абаттандыру жұмыстары бар. Толығымен барлығы мерзімде бітіру біздің міндетіміз. Сол жұмысты біз жұмылдыруды және жұмыс барысын көруді қарадық, көрдік. Енді сапасын және мерзімін қадағалау ортақ жұмыс. Осындай жұмыстарды көрдік.
халықтың дейін сау болып, спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында спорт кешені бой көтеріп жатыр. Бұл кешенге де облыс әкімі аяқтай барып, жұмыстың жүргізілу қарқынымен танысты. Кейін 4-5 ықшамауданның тұрғындары жылумен қамтылады деп отырған жылу қазандығының да жұмысымен танысты. 90 айында бітеттеп жоспарланып отырған жылу қазандығының жұмысы аяқталғанша, халыққа бұрынғы жылу қазандығымен жылу беріле бермек. Бұдан соң Сарыға спорт кешенің жөндеу жұмыстарымен танысқан басшылар алынатын спорт құралдарына да мән беріп, қадағалау керек деп айтты. Одан кейін Ақсай индустриал паркіне барып, жаңа қондырғыларды көріп, басшылармен ашық әңгіме өрбітті. Бөрлі ауданына келген сапарында облыс басшысы барша жұмыс атқарып жатырған жұмысшы топпен басшыларға халық игілігі үшін жұмыс атқарып, тек қана уақытында бітірем деп асықпай, сапалы жұмыс атқаруға шақырды. Алдағы күндерде де құрылыс нысандарын бақылауда ұстап, қадағалап отыратын айтқан облыс әкімі бөлінген қаржыны тиімді пайдалануға шақырды. Әкім бол, халқыңа жақын бол деген сөз осындай қарапайым әрі іскер әкімдерге қаратылып айтылса керек. Өтепберген Қарасай, Андрей Просвиров, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ, телеарнаса. Ауданымыздың оңтүстік бағытындағы үш елді мекендерді аралап, ауыл жағдайымен кеңірек танысқан аудан әкімі Халелов Алдияр Сансызбайұлы ауыл тұрғындарының арыз шағымын тыңдап қайтқан болатын. Халықтың мың естігенше бір көр деген даналық сөзі бар. Ауданның басшылық қызметіне тағайындалғанына көп уақыт өте қоймаған жаңа әкіміміз Халелов Алдияр Сансызбайұлы өңірімізбен кеңірек танысу мақсатында Кеңтөбек, Қарағанды, Қарақұдық ауылдық округтерін аралап қайтты. Ең бірінші болып ат басын тіреген Кеңтөбек ауылдық округінің халқымен ауыл әкімдігінің ғимаратында кездескен аудан әкімі олардың қазіргі жалпы жай күйі мен ауылдың тыныс тіршілігін сұрастырып, көкейде жүрген мұң мұқтаждарына ден қойды және өзінің көздеген мақсаттарын айтып берді. Каждый мы готовы вот каждым крестьянским хозяйством вместе ходить. Если кто желает работать, мы готовы, вот мы поможем. Біз осы ауылдың әрбір шаруа қожалықтарымен бірге жүріп, ауыл шаруашылығын көтере отырып, өз ісін дамытам деп ниет еткендерге өз көмек қолымызды созуға дайынбыз. Өткенде ғана өңір басшылығының орынбасарларымен бірге Зеленов ауданына арнайы барып, ондағы әрбір ауылдағы көтеріліп келе жатқан сүт өңдеу цехтары және ет бағытындағы шаруашылықтар мен ет комбинаттарын аралап келгенбіз. Ал біз қай бағытпен өркендей аламыз, қандай өнім өндіруге, дамытуға қабілеттіміз. Осы ауыл адамдарына ортақ сұрақты талқылау және ой-пікірлеріңізді тыңдау мақсатында әрі кеңесіп кесу үшін келіп отырмын. Ауыл тұрғындары мен ауылдағы шаруа қожалықтарының иелері жиналған бұл бас қосуда осыны күткен ауыл халқы көптен бергі көкейде жүрген мұң мұқтаждар мен арыз шағымдарының тиегін ағытты. Мән берілген көп мәселелердің ең өзектісі де алғашқысы қиюы кеткен жол мәселесінен басталса, артынан кезінде шаруа қожалықтары арасында дұрыс бөлінбей кеткен жайылымдық жерлерінің бөлістауы, сондай-ақ ауылдағы шағын көпір мәселесі, бөгет жұмыстарын қалпына келтіру туралы және өз ісімен айналысып отырған ауыл адамдары үшін банк арқылы алған қаржысын қайтаруда ыңғайсыз, аяқтан тартқан кредиттер шарттары туралы. Сондай-ақ ауыл ішінде су тартуға жинаған қаражатқа керекті трубаларды әкелу үшін арнайы көлік таппай отырғандары сөз болды. Электр линиясын бастамамен кетеміз мына Махамбет Шахиевичтің көмегімен сосын башына қойдық. Өз күшімізбен бәрі ешқандай ештеңе көмек алып жатқан жоқпыз. Енді бір мәселе бар, осы ауылдың ішіне трубамен жіберуіміз керек. Сол трубаға қазір біздер халықтан ақша жинай алмай отырмыз. Көбі деген сенбейді, сендер ұқсамай көреді. Біздің бастамасы бар. Өте жақсы бастама. Мен халыққа айтып түсіндіру керек. Мен жанымнан көмек болады. Но су әкелу үлкен жұмыс. Молодцы.
Ауыл адамдарының мәселесін тыңдап қана қоймай, оларды шешу жолдарын қарастырып, жұмыстанатын айтқан әкім, осы ауылда орналасқан мәдениет үйі, мектеп балабақша нысандарын аралап, өз көзімен бақылап, осы көшпен аттанып ере шыққан аудандық білім беру бөлімінің басшысымен бірге қарап шықты. Осы күнгі келесі сапар Қарағанды ауылына жалғасты. Ауыл тұрғындарының бәрі бірде жиналмаса да, ауыл әкімінің тар кабинетіне келген ауыл активі мен осы ауылдың ең ірі шаруа қожалығының иесі де өз мәселесін аудан басшысының алдына көлденең тартты. Мұндағы көтерілген басты уайым сол ортақ жол мәселесі және ауылдағы су мәселесін шешуге тиісті қазірде көздері жабылуға жақын, не жабылып жатқан бұлақтардан бастап ауылдағы бір басына жүктемесі жетіп артылатын малдәрігер жұмысы және жалпы ауыл жұмыстарын жасауға жетпей жатқан жұмысшы қолдар. Сонымен қатар көптен бері электр желісіз қалып тоқтап тұрған ауылдағы техникалық құрал жабдықтардың қазіргі мүшкіл халі болды. 2008-ден кейін урожай болған жоқ. 2008-де урожай бір болды. Ячменді 16-тан алдық. Бидайды 14-тен алдым. Складтарда тұратын жер болған жоқ. Как раз бүт болмай қалды. Содан кейін сол содан кейін урожай жоқ, и бәрі тоқтап қалды. Мектоптарымыз бәрі тұр. Енді мектоптың айналасындағы уже столптарын алып кетті. Самый главный. Қазір деген в этом году думаю, урожай болады шығады деп тұрмын. Сол көп болашы көп емес, но все равно в любом случае, қалай если урожай болып жатса, маған да очищать ету керек. Жаңағы немді жаңағы сыртқа оны кептіруім керек кішкене. Оны мен қазір, например, жаңағы тоқтаған столптарымды мен сінедім. Қазір тоқты мен болды, мен полностью жаңағы обесточили все. Кім оны снимать етті? Мындағы электриктар. Біздер, мен Жанабай Нәлиевичқа айттым, қада 12 жыл болып сенедім. Жанабай Нәлиевичқа айттым, осылай-осылай не деп. Ерболатқа звондап еді, Ерболат деген кто телефонын алмайды. То анамна очень сильный здесь, сюда не кожи жила, чтобы повтор, не кельдер, в общем, каза никакого внимания не жоп без дяди. Блин, я толкнул полностью, каз без света, без ничего стоит. Трансформатор есть, тоже почти на полу розовом. Ну, это свет полно на дяди возьмем без все равно. Да, все уходит. Мы на Матамунда тоже недавно барфасын, уже Баскажахтан алкоголь электрик тогда. Баскажахтан, узин, всем узин электрик не было говорить. Электрик тогда. Сен өзің электрикің болу керек, біздер туда не касаемся дейді, электр жаңағы ненің ішіне, ұмытымның ішіне дейді. А если свет жоқ болса, уже бәрі разворовывается, бәрі растаскивается, білесіз ғой, бәрі отмирает все. Аталмыш сапар кестесі бойынша ауылдағы дәрігерлік амбулатория мен ондағы медбикелер және ауылға келген жас мамандардың жай күйлерімен танысып шыққан әкім, мектеп балабақша кешені мен ауылдың мәдениет үйін аралап және ауылдағы қайғылы ана атты ескерткіш алаңына да кіріп шықты. Одан кейінгі сапарда жалғастырған әкім көші дала жолмен жарыса отырып, келесі кезектегі қаладан ең алыс жатқан 300 жан мекен еткен Қарақұдық ауылдық округіне бұрылды. Ауылдың шағын мәдениет үйіне алған ауыл адамдары әкімді мерекелік көңіл күймен қарсылап алды. Бірақ мұнда да үлкен-үлкен үкілі үміттерін жетелеген ауыл адамдары барлық біздің ауылға ортақ сапасыз сын көтермейтін жол мәселесі, уақытылы жүрмейтін автобустар. Сонымен қатар ауылдағы бөгет пен бұлақ мәселесі және қарыздауын көтерді. Жол деватсыз, жол мен ауылда кассетопымыз бар, автогрейдер бар. Ана қарашаны монтажстрой мен доғырым бар. Ал бермей, мәтін өзін тазалап отырам осы текстиін. Ондай бермейді. Солярка нету. Биыл былтыр шыққым келмеді, жаңағы айдан кейін жоқ. Попросил мен шықшы деп. Шықтым былтыр. Мен биыл еге де алған жоқпын деп. Ақшаны берген жоқ, былтыр урожай алған жоқ. Отыр деп. Ал соған не айтасыз? Қашан болады? Понимаете, приезжает К-700 приедет, говорит, я только вот поселок. Говорят, он и в поселке должен там чистить и все. У нас в поселке не выйдешь ничего. Тендер не прозрачный, когда говорят, все должно быть прозрачно. Как-то вот этим, кто тендер выиграет, за ними какой-то контроль, я вообще не понимаю. Это точно так, как у нас, вот, например, пруды там делают. Тендер выиграли,
кто выиграл, у него ни техники нет, ничего. Сонымен осы күнгі 3-1 елді мекенді аралап халықпен болған бас қосудан соң ауылдың мектеп балабақша кешенінен бастап барлық әлеуметтік нысандарды аралап қарап шыққан әкім сапарынан түйгеніміз 3 ауылдық округтің ортақ мәселесі де ең өзекті де ең басты жан айқайы жолдың сапасыздығы мен жол қатынасының жоқтығы және ауыл айналасындағы бөгеттердің мүшкіл күйі сияқты шешімін күткен мәселелер болды. Осылайша ауыл халқымен жүздескен әкім оларды бірлесе жұмыс жасауға шақырып, ауыл шаруашылығын дамытуға күш салу керектігін ескертті. Келісіп пішкен тон келте болмас дегендей, аудан әкімі ауыл тұрғындарын шаруашылықты көтеру үшін бір жұдырықтай жұмыла жүк көтеруге шақырып, көптен күткен бір мақсат, бір мүдде тоғысқан күн болды бүгін. Раях Даулетов, Александр Овчинников, Ераман Қазыбаев, Қарашанақ телеарнасы. Маусым айының 29-ы күні аудан әкімі Халелов Алдияр Сансызбайұлы ауданымыздың Александровка, Ақсу және Ақбұлақ ауылдық округтерін аралап, ауылдың тыныс-тіршілігі мен ауыл халқының жай-күйімен танысты. Осыдан 4-5 күн бұрын өткен аптадағы аудан әкімінің өңіріміздегі ауыл аймаққа бақталған алғашқы сапары Кеңтүбек, Қарағанды, Қарағұдық ауылдарынан басталған еді. Ал бұл күнгі жоспарланған арнайы сапары Александров, Ақсу және Ақбұлақ елді мекендеріне арналды. Ең әуелі қаладан қашық жатқан 380 мыңдай халқы бар Александров ауылының тұрғындарымен кездескен әкім ауылдың тыныс-тіршілігі мен жай-күйін өз көзімен көріп, халықпен жүзбе-жүз тілдесті. Осыны күткен ауыл жұртшылығы да көптен бергі көкейлеріндегі жүрген талап тілектері мен арыз шағымдарын жаудырды әкімге. Ол тіпті де айтуға тұрмайтын жол мәселесінен басталып, жиі сөнетін жарық, әлі күнге дейінгі ауылға келмеген ауыз су мәселесі мен шаруа қожалықтарының арасындағы жер бөлісі және жыл сайын ауыл адамдарын әбігерге салатын бөгет жағдайы болды. А біреу келіп, сондай техникамен күрейтті, тапайсы тапай, тапамасы солай күрейт беретті, кетіп қалады. Ол ертең көктемді Қытай су, қандай су жоқ қой, Қытай не жырп кетті, и отырамыз. Арқа өтпе, майыпке жол жоқ, отырамыз. Әкім жол істемейді. Біздер амал жоққа күрек етіп қойды, күшіпта су күрек. Мен жақтың су кетіп атыр дейді. Там тоже, если к нам нормально обратиться, нормально, вот так, жена, жеке қожалықтар, там, если выделяется, вот давайте выделим вот столько, баке, давай, соны істенді, сама бәріміз, амантай, бәріміз жинал, оны істеуге болады. Зачем біздер біреуді күтеміз? Ақшаны бұралға кетеді? Да, ол су кетіп қалады, ол су кетіп қалады, сосын ақсайдан көліп келеді, күрек, амалы шетіп су жоқ. Тағы бір өзекті мәселе осы ауыл тұрғындарының жанына қатты бататына, бала санының азығына байланысты жабылу алдында тұрған мектеп жайы болды. Осындай қордаланып қалған ауыл мәселелерін қарастырып, ауылды сонымен қатар ауыл шаруашылығын көтеру үшін қолдан келген көмекті көрсетеміз деген әкімге ауыл адамдары ауылға тек көңіл бөліп тұруын сұрады әкімнен. Ешқандай сәмені болмасын сіздің. Әкім жылына біліп келеп, келмейді деп ондай. Келіп тұрам мен сіздерге. Но бірақ жаңа айтып отырған менің де талабым бар сіздер. Жаңа жастармен жұмыс істеңдер. Жастарды бағыттаңдар дұрыс жағдайға. Бәрі деген ертең осы жастардың болашағы, осының бәрі жастарға қалады ертең. Солай емес пе? Жастарды дұрыс тәрбие беруіміз керек. Ауыл адамдарына үкілі үміт сыйлаған бұл кездесуден соң аудан басшысы бастаған топ ауылдар алып ең әуелі осындағы шапшағын мәдениет үйіне кіріп шықты. Аудан әкімімен жүздескен мәдениет үйінің қызметкерлері де осы сәтті пайдаланып өз базынасында айтып қалып жатты. Ол компьютер мәселесі. Неге заявка? Ауданға заявка берді. Беріп отырмын, заявка жайлап-жайлап алып беріп отырмын. Бірақ отчет жазғанда мен жаңа қиналам. Жақсы, айтам. Осы бір проблема. Аппаратурамыз енді. Басқа проблема жоқ қой? Аппаратура ремонтта жақында сынып қалды, ремонт қатапсырыстар істеп жатыр.
Одан кейін ауылдағы демалу орындарын, ауған соғысына арналған шағын аллея мен балаларға арнап жасанды шөп төселген жасыл ойын алаңқайына кіріп шыққан әкім келесі кезекте өз сапарына ере келген аудандық білім беру бөлімі басшысының орынбасарымен бірге жүріп, ауылдың шағын мектеп, балабақша жайларына кіріп, олардың қазіргі жай күйлерімен танысып, асықпай қарап шығып ауыл бөгетіне аттанды. Одан кейінгі аудан әкімінің сапары қиюы қашқан жолмен жағалап, Ақсу ауылына қарай жалғасты. Мұнда да әкім келе жатыр деген хабарды естіген ауыл адамдарының басы қосылып, тайлы тұяға қалмай жолға еліңдеп, аудан басшысының жолын күтіп тұрды. Ауыл әкімдігінің ғимаратына жиналған ауыл үлкендеріне аудан әкімі әуелі өз сапарының мақсатын айтып түсіндіріп өтті. Ауылдарыңызға келіп атырым, ауыл округке келіп танысып, сіздермен ауылдарыңызда істеліп отырған жұмыстарды көріп, мынау мектеп, балабақша, мәдениет үйлерін қарап шығайын деп, сіздермен кездесейін деп осы бақытта өзімнің бүгінгі жұмыс күнімді осы жақтан бастап атырмын. Жаңа Александровка ауылында болдық, енді міне сіздерге келіп атырмыз. Енді аудандарыңызға келіп жұмыс істегеніме бір айға жақын болды. Бүкіл ауыл округтерін аралап шықтым, халықпен кездестім, таныстым. Былай қарасаңыз енді маған да қағаз жүзінде қандай проблемалар бар, не істелу керек, не істелді деген информациялардың бәрі бар. Дегенмен де өзім келіп көріп кетейін деп сіздермен кездесейін деп келіп отырмын. Сондықтан енді қандай сұрақтарыңыз болады, қандай өтініштеріңіз бар, қандай ойларыңыз бар? Мынау енді ауыл шаруашылығына ауылда тұрғаннан кейін қазір үкімет тарапынан мынау облыс акиматы, аудан акиматы жағынан да біздерден толық қолдау бар. Жұмыс тим деген кісіге көмектесуге біздер әзірміз. Сондықтан енді сіздер қай бағытта жұмыстанып жатсыңдар, қай бағыт салада жұмыс істейсіңдер, соны қалай дамытасыңдар, осы мәселе туралы сіздердің өздерінің пікірлеріңді білейін деп отырмын. Сол бойынша біздер де өзіміздің жоспарымызды құрамыз, қандай бағдарламалар бар, солардың бәрін айтып түсіндіріп, тағы да бірнеше рет енді сіздерге келіп айтып атыр, ол бағдарламаға ілесіп істеп өздерінің жұмыстарын жандандырып отырған тұрғындар бар. Олардың жұмыстарын көріп атырмыз. Енді осы бағытта да тағы да өзіміздің бүгінгі әңгімеміз осы бағытта болса деген ойдамын. Сондықтан енді бүгінгі отырысқа ағалар әжелерден басқа мектеп директоры, қожалықтар, сосын тағы кімдер бар? Әкімшіліктен. Жақсы. Енді сұрақтарың болса, жауап беруге мен әзірмін. Мен енді осы ауылдарыңызға келіп танысып шығайын деп, қазір мектепті қарайым, балабақшаны қарайым, мәдениет үйін қарайым, бәрін өз көзіммен көріп кетейін деп отырмын. И сіздермен сұхбаттасып, кездесіп, сіздердің ойларыңды да білгім келіп отыр. Мұнда да халық көкейінде жүрген көп ауылға ортақ мәселе тағы да сол жол мәселесінен басталды. Жолына бірек шау, бір көп тұрсын жатпар екен, жұртымар бірек ол. Бір жұртымай атып ережілмен, шауысты толы өзі әрекемін бол. Ал ондың іші. Сол екінші, мұна бұтыр, мұна ауызды бізде телефон ауыздырды. Телефон? Коммутатор құраланды ойлады. Қазақ телеком, спутник ойлады. Сенгейді. Ал мен өткенде Қарипол аға айтқан жазып. Жазып алтанды, тектен-тек ажырды бүлгі айтырмыз. Ағып салып, сосын үшінші ауылда су өткізді бұны ағырды. Өткенде жазып тұрып келіп, шоңқыр нелерді бітегенімі деген, бірақ дұрыс бітелген жоқ. Сіз шам барсаңыз, бізге үйдің қасында арыз білегінің қалып бар. Анда ең емінде бір екі мәшінен жер керек. Шым деп жерген бар. Енді бұлай тұрмысымыз жаманымыз сияқты, сосын дауыр тұрақ. Ауыл жарыр қатырымыз, ауыл ұрамыз, мал ұстаймыз.
малды реализовать чего. Если үкімет бойынша ма қалай типа зағат контора ашылса, жұртқа да жеңіл болады, үкіметке де пайда болады. Жерімізді тартыра алмаймыз. Ана жылы бір жоба болып, жерді базарда тастап кеткенім де болды. Алмай. Одан кейінгі болған әңгімеде ауыл мал дәрігерлері жиі көтеретін сұрағы мал моласы жайында болса, ал халық ауыл өнімдерін іске асыруға байланысты. Аудан басшысына жағдай туғызуды өтінді. Көп ауылдарға ортақ көп мәселенің тағы бірі еңбек етуге керекті еңбек күші және қазіргі өсіп келе жатқан жастарды нағыз еңбекке баулу тәрбиесі төңірегінде болып, ауыл адамдары мен әкім арасында емен жарқын ашық әңгіме өрбіді. Басқосу соңында аудан басшысы бастаған топ ауылдағы шағын мәдениет үйі мен мұнтаздай жарқыраған екі қабатты мектеп балабақша кешенін аралап шықты. Айта кету керек, мұндағы орналасқан әкімдік үйі де мәдениет үйі де ерекше жасанып, күтім көрген қолдан шыққаны алыстан-ақ байқалып тұрды. Сондай ақ мектеп ішін аралаған әкім жазғы демалысын тиімді пайдаланып жатқан балаларды да балабақшадағы тәрбиеленіп жатқан бүлдіршіндерді де көріп, аталмыш мектеп қабырғасындағы ашылғанына көп бола қоймаған ауылдың мұражайына дейін кіріп шықты. Әрі қарайғы жалғасқан аудан басшысының сапары ендігі кезекте Ақбұлақ ауылдық округіне ойысты. Ауылдың әкімдік ғимаратына жиналған ауыл жұрты аудан басшысымен жүздесіп, танысып, өзара әңгімесін бастады. Мұндағы халықтың да аудан басшысына айтар өз базынасы бар. Нағыз мына адам басын, мал басын денесінде 70% су ғой. Сол бізге мына бөгетжанға айтып өттіңіз ғой, бөгетжан. Сол бөгеттіп, бөгесе малға да, жанға да, етім бейіл күшейдім, қар қалың бөгеттен бөк, бейіл су алып атқан жоқ, сосыздың бөгеттің сусыз қалады. Сол бөгеттіп, заман жәрдем етсеңіз, жаңа айтыңыз ұнап қалады. Сосын жетінші жағдай мына ауысығына тақталғым келеді, ауысығына. Бізде енді бәрі шүбек, бәрі де бар, суымызда бар, бірақ бұл су болған уақытта енді бұрын ақша жоқ қуатанындағанда біздің суды. Біз 47 теңгеден төлеп кетіп қубасына. Қазір 202 теңгеден төлейміз қубасына. Енді мына тұрған ақшада 50 теңге. Ақша қуатсаң айтады, ақша ана жаңа артынды. Ақша суқлап. Құлақ дегенмен үкіметтің дейді. Ақсай сияқты, қарасқа есесінің қақсын дейді білейді. Соған мен таңғарам енді. Енді ақсыл тұрды, үкіметтің жөні болғанда Ақбұлақсында кімін жер болып көйді. Неге қымбат дейді? Екінші жан. Үшінші жүн бұл жүнді жандар жәрі баса алмайтын, бағдасы алмайтын адамдар бізге медик жағынан қиында болып тұрды. Медик жөнінде бір фельдшеріміз бәрі ауырып қалып, қазір амбулаторияны бар керемет кең кіші жарып жылы, соған бір қызметкер керек. Одан кейінгі сөз алған ауыл адамдары да ауылдағы жарық мәселесі, тозығы жеткен бағаналар мен трансформатор мәселесі және мал моласы жайында айтты. Енді мен жаңа сіз айтып өткен әңгіменің бәріне келсем, жаңа мал ұстау керек. Жаңа өз мал маман болғасын, жаңа мал маманын ұстағасын, жаңа өзіңіз айтқан дұрыс, жермен шөп керек. Бірақ осы ауылда сақпыз кезінде 25 мың гектар жер болды. Үлгі поселок. Газы бір гектар да жоқ. Жем шамасын халыққа Ақсайдан барып сатып алады. Мысалы, біреумен келіседі деген сияқты. Енді екінші жағдай, өзім мал дәрігер болып істедім. Қазір жеткен мал дәрігер болып істеген айтайын, бір мен жаңа кабинетімде отыр. Адам дәрігері адам деймін дейді, мал дәрігері адамзат деймін дейді деген. Енді менің бір нем осы ауылда мал дәрігер болғасын, менің помощнигім бар осында, қазір ол жалғыз қалып. Осында бір, енді ол жаңа үлкені бола алмайды, жұмысын жақсы дейді, оған жаңа жақсы специалист керек, бір жақсы мал маманы керек, сосын мал моласы керек. Ол первый, деге десең, әкім жыл сайын примитивіне қаздырады, ол құлап қалады. Жақсылап тұрып салса, ол бітті, қарамаймыз оған. Маған моласыз болмайды ол. Мен просто сізге айтайын деп, ал енді біздің елді мекенге қош келдіңдер.
Сонымен ауыл мәселелермен танысып, ауыл адамдармен болған әңгіме барысында ауыл шаруашылығын өркендету жайлы, бұл іске жастарды тарту, оларды еңбекке тәрбиелеу, өзіне қажетті мамандықтарын игеруді түсіндіру. Сөйтіп ауылды төрт бағыт бойынша, яғни ет, сүт, жеміс, жидек, көкөніс және құс бағытында дамытып, көп болып ерінбей еңбектенсек, біз алмайтын қамалдың болмайтынын айтқан басшы, өз-өзімізді де, қала халқын да экологиялық ең таза, ең арзан азық-түлікпен қамтып, ісіміздің өрге басатын, әр түрлі дәлелдер келтіре отырып, түсіндіріп, әрі халыққа жоғарғы өңір басшылар тарапынан тұрақты қолдау болатынын жеткізді. Бір мақсат пен бір мүдде тоғысса, халықта барлық тірлікті аяққа тұрғызалатын күш боларына сендірді басшы сапарында. Раих Даулетов, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Өткен аптаның 23 күні қаламыздағы бүкіл басқару органдарының құрылымдары атсалысқан кешенді түрдегі төтенше жағдайларға қарсы оқу-жаттығу дайындығы болып өтті. Апат айтып келмейді деген сөз бар халықта. Әлбетте аяғасынан келер апатты төтенше жағдайларға қырағылық танытып, сақ отыру үшін темірдей тәртіппен мықты да мінсіз дайындық керек қашанда. Өткен аптаның бейсенбісіндегі таң ата басталған қауіп-қатер дабылынан кейінгі қаладағы барлық құрылымдарының сын сәттегі дайындықтарын Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің азаматтық қорғаныс басқармасының аға офицері Иван Григорьевич Вакуленко қарап шықты. Мақсат апатты құтқару қызметтері мен құрылымдарының күші мен құралдарының төтенше жағдайдағы орын алғандағы іс-әрекеттерге дайындығын бағалау. Сегодня проводим мероприятие по смотру отряда экстренного реагирования района. Бүгін ауданың төтенше жағдайлар кезіндегі шұғыл әрекет етуші жасақтарының дайындықтарын бақылап, қарау іс-шаралары жүргізілді. Менің пайымдауымша аталмыш жасақтар керекті жеке құрамдармен және керекті құрал-жарақтармен, техникалармен қамтылған. Сондықтан да мен олардың апатты құтқару жұмыстарына деген дайындықтары мен міндеттерін орындауға 100%-ға жетерлік дайын деп есептеймін. Какие были именно замечания? Естественно, определенные замечания были, но организации с этим справляются. Әрине белгілі бір ескертпелер болды, ал мекеме ұйымдар айтылған сын ескертулерді орындап отырады. Бұл іс-шаралар сол ішінде кеткен кемшіліктер мен қателіктерді байқап, өз уақытында кемшіліктерін жойып отыру үшін ұйымдастырылады десем болады. Одан кейінгі кезекте азаматтық қорғау мемлекеттік жүйесінің басқару органдарының азаматтық қорғау құрылымдары мен белгіленген объектілер және халықтың төтенше жағдайлар кезіндегі іс-әрекеттерін пысықтауға байланысты оқу-жаттығудың екінші практикалық кезеңі басталды. Аяғасына түскен дабыл бойынша қалалық әкімдік ғимаратынан шыққан өртті сөндіруге барлық тиісті шұғыл әрекет ету жасақтары жұмылды. Қала әкімдігінің ғимаратында қағылған өрт дабылынан соң аман-есен сыртқа шыққан жұрт арнайы белгіленген қауіпсіз жерге шығарылса, өрт сөндірушілер ғимарат ішіндегі өртті дер кезінде сөндіріп, алас-қапас кезіндегі іштегі қалып қойған адамды құтқарған жедел жәрдем тобы оған шұғыл көмек көрсетті. Ғимараттан шыққан өртті дер кезінде ауыздықтап, апаттан зардап шеккен жандарды құтқарған қаланың авариялық құтқару қызметтері келесі кезекте Халықтар достығы көшесіндегі өндірістік аймаққа апарар үлкен көпір жанында жол бойындағы екі көліктің соқтығысынан апатқа ұшырап өртке оранған көліктерге ұмтылды. Қою қара түтінге оранған жолаушылар көлігін дер кезінде сөндірген өрт сөндірушілерден соң шұғыл әрекет етуші жедел жәрдем тобы автобус ішінен алып шыққан зардап шегуші адамды құтқарып үлгірді. Бұл кешенді түрдегі өткен төтенше жағдайларға қарсы бір күндік іс-шараларға толы оқу-жаттығу дайындығына Ақсай қаласының ең маңызды аумақтық және нысандық құрылымдарынан бастап тіршілікті қамтамасыз ету объектісі де тартылды. Соның бірі қаланы жарықпен қамтамасыз етіп отырған нысан болатын. Қатты дауыл
болды, желден соң 3 электр бағаналар құлап, қаланың оңтүстік жағының 30-35% жарықсыз қалды деген дабыл бойынша, сол жердегі қосалқы электростанциясына тиісті құрылымдар жасағы шұғыл аттанды. Поступила команда аварийное отключение линии от подстанции Юбилейная до РП-5. Юбилейный көшесінен бастап, РП-5 метеорологиялық станциясына дейінгі электр желісінің істен шыққан туралы авариялық апатты жағдайдағы шұғыл дабылы берілді. Дәл қазір қосалқы станциямыздағы электр қуатынан ажыратып, ауыстыра реттеп, апатқа ұшыраған желіні қайта іске қосу жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Дәл солай орын алуы мүмкін апатты жағдайларға байланысты өткен кешенді оқу-жаттығу дайындығының іс-шаралары практикалық пысықтау бойынша осындай бірнеше кезеңнен тұрды. Берілген команда бойынша төтенше келген апатқа бір кісіде жұмылған шұғыл әрекет ету жасақтары өз міндеттерін орындап шықты. 2016 жылдың 8 сәуірінде 98 облыс әкімінің өкіміне нөмір 98 өкіміне сәйкес Бөрлі ауданында 2016-ның 22-сі мен 24-ші жылғы маусым аралығында азаматтық қорғау және төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында оқу-жаттығулар өткізілуде. Осы оқу-жаттығуға сәйкес 22-сі күні барлық аудандық азаматтық қорғау құрамаларының құжаттары толықтай тексерілді. 2016-ның 23-ші маусымында практикалық оқу-жаттығу ұйымдастырылуда. Осы азаматтық қорғаныс және төтенше жағдайлар алдын алу бағытындағы оқу-жаттығуда бұл мекемелердің бір-бірімен ұйымшыл түрде жұмыс жасауы қаралды, тексерілді. Жалпы бұл оқу-жаттығу бойынша жақсы деген баға беріледі. Құтқару және кезек күттірмейтін жұмыстарды жүргізу кезінде барлық іс-әрекеттерді практикалық тұрғыда пысықтауға және жергілікті атқарушы органдар мен апатты құтқару қызметтерінің іс-әрекеттерінің үйлесімділігін тексеруге мұндай жаттығулар өз септігін тигізері сөзсіз. Раях Даулет, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Ауданымыздың депутаттары қолдап және құрамында облыстық деңгейдегі депутат Максим Пак бастаған топ білім жүйесіне қатысты үш тілділік реформаны үгіттеп Жарсуат ауылдық округіне барып қайтты. Ол туралы толығырақ келесі түсірімінен біле аласыздар. Биылғы оқу жылынан бастап еліміздің барлық мектептерінде жаңа өзгерістер енгізілмек. Ол 5 күндік оқу жүйесінен бастап 12 жылдық оқуға ауысу және 3 тұғырлы тіл білім беру жүйесіне біртіндеп көшу. Жасыратыны жоқ, бұл өзгерістердің соңғысына байланысты қазірде қазақ қоғамында екіжақты пікір айтылып, халық арасында екіжақты пікір қалыптасып отыр. Дегенмен ұлт жоспарындағы айтылған міндет биылдан қалмай іске аспақ. Осы 3 тұғырлы тіл туралы халық арасында үгіт-насихат жүргізуге арнайы шыққан біздің депутаттар тобы осы аптада Жарсуат ауылына аттанған болатын. Аталмыш топ жетекшісі облыстық деңгейдегі депутат Максим Валерьевич Пактың айтуынша, бұл бастама облыс көлеміндегі ынтымақ атты депутаттар тобының ынтасы көрінеді. Айта кету керек, мектеп реформасына байланысты бас қосуға жиналғандардың басым бөлігі мектеп мұғалімдері болды. Та реформа, о которой мы говорили более 10 лет, сегодня она уже пришла к нам. Біз бұдан 10 жыл бойы айтып келген бұл реформа бүгінде біздің білім жүйесіне келді. Биылғы 2016 жылдың 1-ші қыркүйек айынан бастап бірнеше жаңа өзгерістерді енгізгелі жатырмыз. Ол бастауыш сыныптарын 5 күндік оқыту жүйесіне көшіру және 3 тілділікті енгізу өзгерістері. Бұл өзгерістерді тіпті де жап-жаңа деп айтуға болмайды. Өйткені сіз білесіз, естеріңізде болса, бұл жүйе бұрындарда болған. Ал қазірде ол жаңаша сипат пен жаңа күш жалған түрде оқу жүйесіне енбек. Қазірде мектептердегі барлық мұғалім толықтай дерлік арнайы оқыту курстарынан өтіп, осы бағдарламаға сәйкес тамыз айынан бастап барлық бірінші сынып оқушыларына арналған жаңа оқулықтар келеді.
Жаңа бағдарлама арқылы бірінші сынып балаларының биылғы оқу жылынан бастап, бірден үш тілді қатар оқи бастайтын айтқан депутаттар тобы, бұдан 10 жыл бұрынғы балалар мен қазіргі заман балаларының деңгейін салыстырып, бұл жүйеге көшудің артықшылығын сөз қылды. Қазірде жүзеге асқалы отырған тілдердің үш тұғырлығы идеясының балалар болашағы үшін керек екендігін айтты депутаттар. Отырысқа жиналғандарының бірі бұл пікірді қызу қолдаса, ал енді бірі үш тілді меңгеру керектігін, бірақ өз ана тілімізді де ұмытпау керектігімізді баса айтты. Ал көп жылғы еңбек тәжірибесі бар ұстаздар бағдарламаны дұрыс жолға қоюды және жалпы барлық пәндер бағдарламасының сапасына байланысты түрлі пікірлер айтып жатты. Үш тілді қатар меңгереміз деп басқа пәндерден кенже қалмауды да сұраған мұғалімдер де болды. Ал бұл отырысқа жиналған ата-аналар болса, мектеп формасын сөз етті. Айта кету керек, бұл көпшілік арасында жиынға көрші Дмитриево ауылынан арнайы тартып келген ата-аналар болып, олар өз жанайқайын жеткізді депутаттарға. Ол балаларға арналған көлік мәселесі. Вот мы мама представитель поселка Димитрово соседи. Біз көрші Димитриево ауылының ата-аналары атынан келген өкілі боламыз. Сіздерге деген бір өтінішіміз, біздің балаларымыздың мектепке қатынауы үшін күнделікті екі ауыл арасына барып келетін арнайы көлік бөлуге көмектессеңіздер екен. Өйткені бастауыш сынып балалары әлі оны мен солын білмейтін жас балалар. Біз ата-аналар оларды көзіміз қиып қалай мектеп-интернатына жатуға жібере аламыз. Олар әлі кішкентай бала ғой. Өз айналдырған 6 баламыз бар. Ең болмаса 1-ші сынып пен 4-ші сынып балдырғандарына арналған арнайы көлік бөлінсе дейміз. Әлемдегі барлық ғылым мен инновация тілі қазірде ағылшын тілі болса, орыс тілі қатынас тілі, ал қазақ тілі мемлекеттік тіл. Оны білуіміз керек деген депутаттар Қазақстан үшін үш тілді оқыту жүйесінің ерекше қажеттілігін айтқан отырыстың соңында облыстық деңгейдегі депутат Пак Максим Валерич жиналған жұртқа келесі жылы қазақ тілін бір кісідей меңгеріп келуге уәде беріп тарасты. Өзіңнің ана тіліңді білмеген ол деген өте қиын жағдай. Ол деген ят. Қазақ айтады ғой, азын тілі білмеген адам ол деген дым да білмейді. Ол сол үшін мына ана тілі білу керек. Ол деген сенің ана тілің. Енді біреулер біліңіз дейді, біреулер білмеңіз дейді, бірақ мен өзім бойынша ана тілді білу керек. Ал үш тілділікке байланысты не айтасыз? Ол деген біздің қазір енді біздің балдарымызға ол деген болашақ біздің өткен иностранный компания дейміз ғой. Қазір көп. Сол үшін көп оқушыларымыз, көп выпускниктеріміз екі диплом алып, бірақ қазақ тілін білмеген, ағылшын тілін білмегесін дұрыс жұмыс істей алмайды. Сол үшін соны қазір біз көріп атырмыз. Сол үшін сол үш тілді білу керек. На Атырауда балам істеп атыр. Сол ол деген ағылшын тілінің на переводчикский отделение деді ғой. Немерем де соны бітірді. Ол айтты, мама Атырауға барғанда өте ұят болды деді. Мен қазақ тілін білмеймін. Сол жаңа айттым ғой. Ағылшын тілін біліп, ана тілін білмеген өте қиын. Сол үшін сол қазір ол үйреніп атыр. Атырау ол адай дейді, олар маған тіпті қатты сөздерді айтқан болды деді. Бірақ мен айтамын, ол дұрыс балам. Өзім кінәмді мен біліп тұрым, өзің тілді сыйлау керек. Соны сен сыйласаң, білсең, сен өзі дұрыс айтасың. Өзің білсең, сенің қақың бар басқа кісіні үйретуге. Өзің білмесең, онда извини, подвинься дейміз ғой, да. Сол үшін, я, өзіңді сыйласаң, өзің тіліңді сыйласаң, онда сен басқа кісіні үйретіп, қақтың бар оның үйретуге де сыйлауға да. Үш тілділік жүйесі атүсті енгізіліп отырған жоқ. Алғаш рет 2007 жылы 33 мектепте тәжірибелік сынақ жүргізілген. Қазір жүздеген мектеп бұл жүйеге сақадай сай әзір. Елбасы үш тілділікті білу біреудің назы қалауы бойынша емес, өмірге қажеттіліктен енгізгелі отырғанын айтқан еді. Жаңа бағдарламаның түпкі мақсат міндеті біздегі халықтың жаппай қазақ тілін, орыс тілін, ағылшын тілін меңгеруі. Осы елбасы көздеген мақсатты халық арасына үгіттеуге шыққан депутаттар жұмысын оңынан бағалап отыр тұрғылықты жұрт. Во-первых, я очень благодарен гостям, нашим депутатам. Біріншіден бізге уақыты мен көңілін бөліп арнайы келіп отырған депутаттарға алғысымды білдіремін. Білім саласындағы актуалды тақырыпты көтеріп, мектеп реформасын бізге түсіндіріп, пікірімізді біліп, бізбен сөйлесуге келгеніне ризамыз. Бұл отырыста мектеп және балаларымызға қатысты туындаған барлық сұрақтарымыз бен мәселелерімізді айтуға, талқылауға мүмкіндік туды.
Мұндай кездесулер халыққа өте пайдалы. Өйткені айтылған сөз жерде қалмай, оның бір нәтижесі болады деп есептеймін. Кім не дегенмен жалпы жұртқа бұл реформаның дұрыс па, бұрыс па, бірақ керек екендігі ұғындырылды. Ең бастысы, мұндағы жиынға қатысқан әрбір ата-ана өзінің баласы не немересінің болашағы үшін жауап беретін түсінді. Бұл ең басты реформа, яғни адам санасындағы үлкен өзгеріс деп айтар едім. Балаларды өз елінің патриоты етіп тәрбиелеу әр адамның міндеті. Но в такой государстве, как Казахстан, многонациональном, самое главное – это единство. Если я чувствую себя казахстанцем, если я вижу у детей или внуков своих, что они чувствуют себя казахстанцами, для меня вот это самая большая радость. Раях Даулетова, Александр Овчинников, Еламан Казабаев, Карашанах, Телернасы. Жермасигнша маусым Казахстанда байланыс және бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні атап өтіледі. Біздің ауданымыздағы осы сала қызметкерлерін аудан әкімі мерекелерімен құттықтаған болатын. Жермасигзнша маусым Казахстанда байланы және бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні атап өтіледі. Аудандық әкімдік ғимаратында ауданымызды ақпаратпен қамтамасыз етіп жүрген осы сала қызметкерлерін аудан әкімі Алдияр Халелов құттықтады. Жұмыстарыңыз әрдайымда халық үшін жұмыстан өздерінің еңбектеріңді көрсетіп жатсыңдар. Енді алаш қайраткері Ахмет Байтұрсынов айтқан бір ұлағатты сөз бар. Ол баспасөз халықтың көзі, құлағы және тілі деп айтқан екен. Шынымен де міне осы сіздердің еңбектеріңіз халық үшін жасап жатсыңдар. Халық сіздер арқылы көптеген ақпаратта, жүйелерде, телевизорде, радиода естіп жаңалықтарды, саясатты, Елбасының жолдауын бәрін осы сіздер жеткізіп жатсыңдар. Халық соны тыңдап, осы елімізге қызмет жасап жатыр. Сондықтан бүгінгі мынау сіздердің мейрамдарыңызбен өзімнің атымнан, әріптестерімнің атынан құттықтауға рұқсат етіңдер. Сіздерге тек қана жақсылық тілеймін, табыс тілеймін. Осылай халықпен мынау біздердің биліктің арасында жалғайтын бір алтын көпір болып жүре беріңдер. Бәріңізге де табыс тілеймін. Құттықтау сөздерін Алдияр Сансызбайұлы алғыс хат табыстаумен жалғастырды. Ал өзара байланыс жасап, етене қызмет атқарып жүрген халық қалаулылар мен өзге органдарда құттықтауға қосылып, алғыстарын білдірді. Сіздерді жаңа биліктің төртінші тармағы деп санайды. Арқашан жұмыстарыңыз жемісті болсын, жаңа сіздердің тарапыңыздан халықтың көңілінен шығатын жақсы мақалалар шықсын деп тілек өзім атынан жаңағыдай аудандық мәслихат депутаттары атынан білдіремін. Осымен біздің жаңалықтарымыз аяқталды. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.